Ал Грекиядағы мигранттар Македония мен шекара бойындағы қоршауды бұзып тастады. Полицейлер жүздеген босқынды тоқтату үшін көзден жас ағызатын газ қолданған. Қақтығыс салдарынан бірнеше адам жарақат алды. Мигранттар тәртіп сақшылары Грекиядан Македония аумағына өтетін жерді бекітпей, емін еркін өтуге мүмкіндік тудыруы керек деген талап қойған. Ақпанда Скопье босқындар нөпірін тежеу үшін шекарадағы бақылауды күшейту туралы шешім қабылдады. Енді Македония полициясы қолында грек билігі мақұлдаған құжаттар бар Сирия, Ауғанстан және Ирак азаматтарын ғана өткізеді. Бірақ ұзақ тексеріс кезінде ұзын сонар кезектер пайда болады. Қазір 2,5 мың мигрантқа арналған лагер аумағында тұратындар саны бұл нормадан 4 есе артқан. Азық-түлік қоры да таусылуға жақын.